Боб, жасыл шалбар. Фермер Боб. Герри мен тырнауық. Ессіздік. Батпақ туралы аңыз. Красти түрме. Ананас фургон. Герридің аяқтары болғанда ғой. Планктон патша. Планктонның ескі жуындысы. Найзағай туралы ескерту. Шалшықтағы жолдастар. Ысқыш Боб көз бояушы. Красти шелек. Сквидвард автобуста. Сэндидің есалаң сіңілілері. Қауіпсіздік сақшылары. Сынған оятқыш. Балақай Карен. Сауттар ойыны. Қарттарға арналған жеңілдік. Мәдени шыңырау. Былғаныш көпіршіктің оралуы. Кемпірге қарайтын күтуші. Көңілді тұрғындар. Ысқыш Боб туған күн кеші. Ысқыш Боб ғаламат туған күн, екінші бөлім. Ысқыш Боб кездейсоқтықтар елінде. Ысқыш Бобтың жағымсыз әдеттері. Ашу үстінде. Үзіліс. Бір күндік бастық. Гуфи Губерге жаңадан келген жігіт. Планктонның елесі. Көңілді екі крабс. Тук-тук. Кім бол? Патрик плюс Сквидвард. Шамшырақтық Луи. Ықылық індеті. Балдыр басқан лашық. Құпия құштарлық. Зоо құштарлық. Красти Краб карантинде. Планктонның тағылымгері. Патрик ашуланды. Бабл бастың қарызы. Талғампаздарға арналған мәзір. Қолғаптар әлемінен қашу. Красти қойылымы. Арманшыл ұшқалақтар.